Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Келесі дәрістің тақырыбы ғылыми зерттеу қорытындыларын рәсімдеу. Тақырыптың негізгі сұрақтары. Бірінші, ғылыми жұмыстардың қорытындыларын рәсімдеу. Екінші, жорамалданған ойлап шығарылатындардың өтінішін рәсімдеу. Үшінші, ақпараттарды ауызша баяндау. Және төртінші, ғылыми зерттеу қорытындыларын енгізу. Ғылыми жұмыстар қорытындыларын дайындау. Қорытынды және жалпылау құрылғаннан кейін дәлел ойластырылады және иллюстрация дайындалады. Содан кейін келесі саты басталады. Бұл есептеме, баяндама, мақалалар және тағы басқа түрінде алынған әдебиеттік безендіру. Ғылыми жазылымдар мазмұнында болатын шығармашылық еңбек қорытындыларды әдебиеттік безендіру үрдісі кейбір талаптарды бақылауды және білімді қажет етеді. Материалдарды дайындауда жүйелілік және кезектілік әсіресе шығарманың анықталығын көрсетеді. Ең алдымен атау ойлап табылады. Титулдық бетте жұмыстың атауы жазылады. Онда жетекшінің аты жөні және қызметі, фамилиясы, болжамды жұмыс қайда орындалғаны, қала және орынның атауы, жұмыстың жазылу уақыты, автордың аты жөні, фамилиясы толықтай атау септігінде көрсетіледі. Жазылымның басқа бөлімдерінде және тарау бөлім негізгі бөлімдер жалпылау жолымен қысқаша түрде тұтынушылардың алдында кіріспені жазу керек. Кейде ғылыми жұмыстарды безендіруде алғы сөз керек болады. Онда ғылыми еңбекті құруда ішкі сілтемелер болады. Жұмыстың қайда және қашан орындалғаны берілген жұмыстарды орындауда бірлестікті көрсетеді. Автордың қысқаша баяндамасы оқушыларды мәселелер шеңберімен таныстырады және материалдарды жақсы меңгеруді дайындау үшін негізгі зерттеу сұрақтарына құрылым береді. Қаралып отырған сұрақтар бойынша автор баяндамасынан кейін қысқаша әдебиеттер тізімі көрсетіледі. Жұмыстың негізгі мазмұнына материалдар, әдістер, зерттеудің өзінің қорытындысы, жалпылау және эксперименттің берілгендері кіреді. Тек қана жұмысқа кіретін керекті материалдарға жауап беретін шешім болу керек. Шешім қысқаша түрде жеке тезистер нөмірленген соңғы материал сияқты жұмыстың соңында жазылады. Қорытындыда ғылыми зерттеудің ережесінде жалпылау беріледі. Онда автормен қозғалған жаңа ереженің әділдігі көрсетіледі. Оның соңы келтіріледі. Сонымен қатар әлі де шешуді талап ететін сұрақтар талқыланады. Қорытынды ешқашанда шешімді қайталамау керек. Аннотация бұл есептемелер мен есептемелер немесе басқа шығарманың мазмұны, атауы, түрі және басқа да ерекшеліктердің қысқаша сипаттамалары. Реферат бұл бірінші құжаттардың негізгі фактылық мәліметтері және шешімдердің қысқаша мазмұнын көрсетеді. Рецензия бұл әдеттегі үлкен емес мақала. Ол еңбектің критикалық бағасын немесе талдауды құрайды. Әр рецензияға рецензияланған көздің басы, рецензияланған жұмыстың жетіспеушілігі және негізгі артықшылығы көрсетіледі. Және негізгі сұрақтардың қысқаша тізімі кіреді. Конференция бұл ақпараттарды ауыстырудың ең кең таралған түрі. Бір бөлімі қатысушы баяндамашылар өндірістік тәжірибе, теориялық және эксперименттік жұмыстар қорытындылары, жаңа ғылыми идеялар туралы айтады және сұрақтарға жауап береді. Екіншісі одан да үлкенірек бөлім ол ақпараттарды қабылдаушы, тыңдаушылар. Съездер және конгресстер
Бұл ұлттық немесе халықаралық сипатқа ие және араласудың мүмкіндігінше жоғары түрі. Ақпараттарды ауызша ұсыну. Ауызша көзден алынған ғалымдар және мамандардың ғылыми мәліметтердің маңызды бөлімі. Жиналыстағы, семинардағы, симпозиумдағы, конференция және жеке кездесулердегі әңгімелердегі баяндама және хаттар болып келеді. Жиналыс бұл бір ғылыми бағыттағы ғалым және мамандардың ұжымдық контакты. Жиналысқа қатысу құрамы және баяндаманың ұзақтығы қатал түрде бақыланады. Коллоквиум бұл ереже бойынша оқуды әртүрлі бағытты көзқарастар ауыстыратын ұжымдық кездесулер түрін айтады. Симпозиум бұл алдын ала дайындалған баяндамалардың орташа арнайы әңгімені құрайды. Сонымен қатар экспромттардың шығуын айтады. Симпозиумға қатысушылар барлық баяндамаларға қатысуға және кулуарларда кездесуге болады. Баяндама мен шығу бұл ғылыми жауапты жүктеме. Баяндама ғылыми зерттеу қорытындыларын басқа тұлғалардың көзқарасымен апробациялау мүмкіндігін қамтамасыз етеді және арнайы мамандардың әртүрлі бағалары арқылы жасалған қорытындыларын тексереді. Баяндаманың алдында тезистер дайындалады. Бұл баяндаманың, хабардың және тағы басқа қысқартылған негізгі жағдайы. Дискуссия. Бұл ұжымдық ойлаудың пайдалы түрі. Дискуссияда айтылған әртүрлі көзқарастар активті дұрыс ойлауды үйретеді. Дискуссияға қатысу. Бұл адамзат жиналған білімінің сапасын тексеретін. Критикалық талқылаудың және қайта ойлаудың дамуының ең жақсы әдісі. Дискуссия бұл халық алдына шығуына мүмкіндік беретін ең жақсы жаттығу. Дискуссияға қатысу түрі әртүрлі болуы мүмкін. Мысалы, тыңдау және жазу. Бұл тек қана көңіл аудару емес, ол өзіндік ойлау, сол сияқты ойды жекелік бағаны жазуды талап етеді. Дискуссияға қатысудың ең активті түрі бұл өзінің көзқарасы туралы айту. Сонымен қатар, дискуссия қысқаша түрде қарсы адамды жеңу емес, ең дұрысын іздеу немесе соңғысы дұрыс болуы мүмкін. Рахмет тыңдағандарыңызға, сау болыңыздар.